армысыздар, Ирбис телекомпаниясының эфирінде Айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Бүгінгі бағдарламамызда біз Павлодар қаласы жастарына арналған бағдарламалар жайлы сөз қозғамақпыз. Сауалдарымызға жауап беруге Павлодар қаласы жұмыспен қамту бөлімінің сектор меңгерушісі Аманбек Ұнат келіп отыр. Арнамыздан ауыспаңыздар, тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз бар болса, төменде көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызға болады. Сондай-ақ бізде WhatsApp желісі жұмыс жасайды, ол телефонға тек қана хабарламалар қабылданады. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Жалпы ең алғашқы сауал ол Павлодар қаласы жұмыспен қамту орталығының бағдарламалары жайлы, жалпы жастарға арналған қандай бағдарламаларыңыз бар? Сөз кезегі өзіңізде. Иә, сәлеметсіз бе, Альфия. Және де өзіңіз айтып кеткендей, осы жалпы жастарға арналған бағдарламалардың бірі, ең тиімді бағдарламалардың бірі бұл жастар тәжірибесі. Өздеріңіз білесіз, осы жастар тәжірибесі ежелден бері келе жатқан бағдарламалардың бірі. Жыл сайын бізде осы бағдарлама өзгерістер енгізіліп отырады. Сол өзгерістердің бірі қазіргі таңда 29 жасты жастар санатын 35 жасқа дейін көтерді. Және де екінші өзгеріс, ең бір айта кететін бұл жерде, бұрынғы жастар тәжірибесінің мерзімі жалпы 6 ай болатынды. Қазір 6 ай емес, 12 айға дейін созды. Қазіргі таңда биылғы жылы бізді Павлодар қаласы бойынша бір жылға көрсетілген жоспарымыз 310 адамды осы жастар тәжірибесімен қамтамасыз етуіміз керек. Қазіргі таңда бізде 53 адам осы жастар тәжірибесіне жіберілді. Жалпы жылдағы тәжірибемізге қарай кететін болсақ, ең осы жастарымыздың көп жүгінетін мерзімі бұл маусым айы мен шілде айы. Себебі және жас түлектер оқу орнын аяқтаған, қолдарына диплом алғаннан кейін ең көп келетін мерзімі бізге жүгінетіні осы уақыттар. Жалпы енді осы жастар тәжірибесі бағдарламасы деп айтып өттіңіз, өзі осы бағдарлама қазіргі таңда Павлодар қаласында қалай жүзеге асырылуда, өткен жылдағы көрсеткіш қандай, қанша маман жұмыспен қамтылды, және де бұл бағдарламаның артықшылығы қандай? Былтыр жылға тоқтала кететін болсақ, былтыр жоспар бойынша бізде 165 адам осы жастар тәжірибесімен қамтамасыз етуіміз керек болған. Жоспар бойынша 165 адам жіберілді. Қазіргі таңда сол осы 165 адамның 101-і осы жастар тәжірибесін ары қарай жалғастырып жатыр. Бітірген 50 түлек тұрақты жұмыспен қамтамасыз етілді. Және де ішінде объективті себеп бойынша жұмысқа орналаспағандар бар. Ол бұл жерде жәнегі әскерге тартылған азаматтарымыз бар, және де екінші жоғары оқу орнына оқуға түскен адамдар бар. Жалпы тоқтала кететін болсақ, осы бір жылғы жіберілген түлектердің орта есеппен 70% тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіледі. Бұл жерде осы жастар тәжірибесінің ерекшелігі ғана деп және сұрадыңыз. Өзіңіз білесіз, әрбір жас мамандар, өзімді де айта кетсем болады, осы жастар тәжірибесімен осы жұмыс жолымызды осы бағдарлама арқылы бастағанбыз. Әрине, бәріміз қолымызға диплом алып, енді әрбір мекемеге түйіндемелерімізді жіберіп бастағанда ең бірінші жұмыс берушінің қоятын сұрағы тәжірибеңіз бар ма дейді. Сіз және де қолыңызға диплом алдыңыз. Бұл жерде қайдан тәжірибе болады? Әрине, осы бағдарлама жұмыс берушіге де өте тиімді. Бірінші және бір жылға сізді алады, және жалақысын толықтай үкімет өз мойнына алады, жұмыс беруші және жас түлекті жан жағынан сынайды. Егер және жұмысына сәйкес барлығы көңілінен шығатын болса, ол және үкіметтен тағайындалған жалақысының сыртында жұмыс берушіде өзі артық ақша төлеуге мүмкіндігі бар. Мысалы, және жас маман өзін жақсы жағынан көрсетіп шығатын болса, сол мекемеге тұрақты жұмысқа қалып қалу мүмкіндігі бар. Бұрынғы кезде бізде осы мемлекеттік мекемелер көбінде осы жастар тәжірибесі бойынша не беретінді, өтініш беретінді, бірақ қазір бізде 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасында аясында жұмыс істеп жатырмыз ғой. Осы ұлттық жобаға сәйкес қазір көбінде жеке кәсіпкерге де біз бас бұрдық. Жалпы биылғы жылға тоқтала кететін болсақ, 172 жұмыс берушіден 459 маман жұмыс орынға өтініш келіп түсті. Оның ішінде жәнегі есепшіден бастап шаштаразға дейін бар. Өзіңіз айтып өттіңіз ғой, міне жұмыс берушілерге де бұл бағдарламаның өз тиімділігі бар деп. Жалпы осы өтініштердің келіп түскен санын айтып өттіңіз. Бұл ретте жалпы айта кетсеңіз, біздің қаламызда қай мамандар көбінде сұранысқа ие болып жатыр қазіргі таңда? Біздің қаламыз негізінде инфраструктуралық аймақ болғандықтан көбінде техникалық мамандар сұранысқа ие. Бізде қаламызда ірі көп және кәсіпорындар бар.
Бұл жердерге ең біріншіде және біздің жалпы мемлекетіміздің осы қазіргі іске асырып жатқан саясат осы ғой. Техникалық мамандықтар бойынша слесарь болсын, сварщик болсын, барлық осындай мамандықтар бойынша сұраныстар өте көп. Және де мұғалімдер, дәрігер бұл жақта да сұраныс бар. Жалпы тек қана осы жастар тәжірибесі емес, жалпы айта кететін болсақ, қазір біз жыл басынан бері 709 жас санаттың ішіндегі адамдарды тұрақты жұмысқа орналастырдық. Осы 709 жұмысқа орналасқан адамның негізінде 40-50% осы техникалық маманмен. Осы жастар тәжірибесі бағдарламасы тек бір реттік шара ма, бір студентке арналған, бір рет қана өтеді ма ол студент? Иә, және мен айтып кеткенде, бұрын болғанда 29 жасқа дейінгі болды, қазір 35 жасқа дейін осы жасын созды. Яғни оқу орнын бітірген уақыты 3 жылдан аспау керек, және де жасы 35-тен аспау керек. Егер осы шартқа сай келетін болса, ол кісіні жастар тәжірибесіне жібереміз. Екінші рет қайтадан жіберуге мүмкіндік жоқ. Ал егер ол кісі мысалы бір жоғары оқу орнын бітіріп, ол мамандық бойынша сәл жұмыс істеп, өзінің мамандығы бойынша келесі жылы тағы да бір жоғары оқу орнын бітіріп, бірақ ол бойынша еңбек өтілі болмаған жағдайда жастар тәжірибесіне өтуге болады ма? Иә, болады. Және мен осы жастар тәжірибесі деген осы жастарға қолдау көрсетіп отқан тек қана бір механизм. Бұл жастар тәжірибесінің сыртында алғашқы жұмыс орны деген неміз бар, жобамыз бар. Бұл жобада жастар тәжірибесімен бірдей, бірақ мерзімі 1 жыл 8 ай. Бұл жерде жастар тәжірибесінен бір ерекшелігі, бұл жерде мүлдем жұмыс істемеген адам болу керек. Яғни пенсион әшіленің дейміз қой, сонда мүлдем жүрілмеген адамдар осы бағдарламаға қатыса алады. Ал жастар тәжірибесі болса, тек қана мамандығы мен істемеген болса болды. Егер басқа да бір жерде мекемеде жұмыс істеген болса, мейлі, бірақ мамандығы бойынша жұмыс істемеген азамат болу керек. Енді қазір міне өзіңіз айтып өттіңіз ғой, мамыр, маусым, шілде айларында бізге көптеп келіп жатады деп. Енді қазір оқу жылының аяқталуына міне сәл қалды ғой. Түлектер де өздерінің қолдарына дипломдарын алады. Жалпы қазіргі таңда ақпараттандыру бойынша жұмыстар қаншалықты жүргізіліп жатыр? Биылғы жоспар қандай? Кейбір студенттердің бәлкім хабары жоқ шығар осы қалада білім алып жатқан. Бізде осы қалалық жұмыспен қамту орталығымен бірігіп мобильдік топ бар. Яғни біздің Павлодар қаламызға қарасты 5 ауылдық жер бар. Осы 5 ауылдық мекеге барып, барлығы жерде осы түсініктеме жұмыстары жүргіземіз. Тек қана осы жастар тәжірибесі емес, барлық қазіргі жұмыспен қамту орталығында жүргізіп жатқан бағдарламалар туралы толықтай ақпарат береміз. Және де оның сыртында біздің осы Павлодар қаламыздың ішіндегі оқу орындарының барлығына барып, түлектермен алдын ала кездесіп, барлығына түсініктеме беріп, және де алдын ала осы биылғы жылы қанша оқушы бітіреді, және де қандай мамандықпен алдын ала біз ол кісілерден толықтай ақпарат алдық. Қазір егер ол кісілер бітіріп, қолдарына диплом ала сала ертеңде жұмыспен қамту орталығына келсе, және мен айтып кеткендей 172 жұмыс берушіден 459 жұмыс орнына қазір бізде пул дайын деген сөз. Келетін болса ол кісілерге әрқайсына жұмыс дайын. Ал осы жастар тәжірибесімен жұмысқа орналасып, бірақ жұмысын дұрыс орындамаған жағдайда қандай шаралар қолданылады? Жалпы бұл жерде мен айтып кеткендей объективті де себептер болады. Мысалы толық мерзімін өткізбей жұмыстан шығып кетеді, мысалы әскерге тартады, не болмаса екінші жоғарғы оқу орнына түседі деген сияқты. Бұл жерде егер өз талапынан былай ешкімге айтпай жұмыстан шығып кететін болса, ол кісіге бір міндет түрде алдындағы өткізген мерзіміне ақшаны қайта қайтар деген ешкім ондай талап қоймайды. Бұл жерде ол кісі тек қана қайтадан жұмыспен қамту орталығына кеп тіркелген кезде басқа белсенді нысан шараларына тек қана үш айдан кейін ғана жіберіле алады. Тек бүгін келіп ертең қайтадан жібере алмаймыз ол кісіні, өйткені ол информационный системада ол кісінің несі тұрады, карточкасы тұрады, ол жерде өз бетіне жұмысын тастап кетті деген белгі тұрады.
Часы енді кезекте жалпы өзіңіз айтып өтіңіз ол жастар тәжірибесінің мерзімінде ұзарды деп. Жалпы қазір осы бағдарламаға ниет білдіріп жатқан студенттердің де өткен жылда, мысалы, бер алмай қалса, бейіл қайттан беруге мүмкіндігі бар қой, иә? Иә, әрине бар. Жалпы біздің өзі қалалық жұмыспен қамту орталының Инстаграм парақшасында осы жастар тәжірибесі, ұрпақ келісім шарты, алғашқы жұмыс орын, осы әрбір механизм туралы толықтай ақпарат беріледі. Және де осы бағдарламалар туралы толықтай ақпарат аламыз десе, біздің Павлодар қаласының Бектұров 115 көшесінде орналасқан қалалық жұмыспен қамту орталығына келсе, сол жердегі біздің мамандар толықтай ақпарат бере алады. Және де 21-54-75 телефон арқылы хабарласса, ол телефон арқылы да толықтай ақпарат беруге дайынбыз. Осы сәтті пайдаланып, осы біздің Павлодар қаламыздың жастарының барлығын айтар едім. Осы оқу орындарыңызды бітірген соң бірінші кезекте жұмыс дегенде осы қалалық жұмыспен қамту орталығына дипломдарыңызбен келіңіздер. Әрқайсыларыңыздың мамандықтарыңыз бойынша сіздерге жұмыс тауып беруге бәріміз тырысып, екі жақты жұмыс істеуге біз дайынбыз. Енді кезекте және өзіңіз айтып өттіңіз ғой, тек жастар тәжірибесі ғана емес, басқа да бағдарламалар бар деп, қысқаша соларға шолу жасасақ, және өзіңіз айтқан алғашқы жұмыс орнының ерекшелігін айтып өттіңіз, ол бұрын соңды ешқай жерде жұмыс жасамауы керек деп. Ұрпақ келісім шарты жайлы не айта аласыз? Ұрпақ келісім шарты бұл жерде, мысалы, осы ұрпақ келісім шарты бойынша бізде 8 жұмыс беруші 18 мамандық бойынша қазір бізге өтініш берді. Ұрпақ келісім шарты деген, мысалы, мен өзім жұмыс беруші деп есептейік. Мен жұмыс берушімін. Менің бір жұмысшым бар, қазір 6 айдан кейін зейнетке шығады. Бұрын қалай болды? Мысалы, ол кісі 6 айдан кейін зейнетке шығады, ол кісінің орнына жаңадан жас маман немесе болса басқа бір кісіні аласыз, одан кейін ол кісіні үйретуге тағы да уақыт кетеді. Ал осы келісім шарт бойынша, ұрпақ келісім шарты бағдарламасы бойынша осы кісі жәнегі 6 ай бұрын зейнетке шығардың алдында жас маманды аласыз, осы жәнегі зейнетке шығатын кісі ол кісіге 6 ай бойы өзінің істейтін жұмысын үйретеді, барлығын көрсетеді, осы 6 ай ішінде жәнегі үкімет ол кісіге жалақысын төлеп отырады. Ана кісі 6 айдан кейін зейнетке шыққанда сол кісінің орнына сол жәнегі жас маманды аласыз. Яғни сіз уақытыңызды үнемдейсіз деген сөз. Бұл жерде маманды тәжірибеге зейнетке шыққан адам бар өз тәжірибесін осы жас маманға үйретіп кететін уақыты бар. Мүмкіншілігі бар. Осы өзіңіз айтып өткен барлық бағдарламаларға қатысу үшін жастарға қойылатын талаптар бар ма? Қандай да бір соларды тағы бір рет еске салсаңыз? Бұл жерде әрбір бағдарламаның бір өзі ерекшелігі бар. Ол үшін жәнегі жас түлектеріміз бірінші кезекте қалалық жұмыспен қамту орталығына келіп, біздің мамандарға жүгінсе, әрқайсының индивидуалды түрде әрқайсымен жеке-жеке сұхбаттасып, жәнегі кім қандай бағдарламаға келетін қарастыруға болады. Бұл жерде мүмкін бір бағдарламаға сай келмейтін болса, келесі бағдарламаға оқысын жіберуге болады. Бұл жерде өз жалпы жұмыс деген адам қалалық жұмыспен қамту орталығына келетін болса, не тұрақты жұмыс орынға, не болмаса осындай уақытша жұмыс орындарға жіберуге әрқашанда біз дайынбыз. Яғни жаңағы өзіңіз айтып өткен бағдарламалардың ішіндегі жастар тәжірибесіне тағы да бөлек тоқталсақ, бұл яғни бір жыл бұған дейін ұзартылды дедіңіз. Жоқ, жастар тәжірибесі ол 12 ай. 12 айға, бір жылға. Осы бір жыл уақыты өткеннен кейін сол жерге тұрақты жұмысқа орналасуға мүмкіндігі бар ғой? Әрине, мен және айтып кеткенде жалпы статистикаға қарасақ, өзі жыл сайын жіберілетін жас түлектердің ішінде бір 70% сол тәжірибе жұмыс деген жерінде тұрақты жұмысқа қалады. Мысалы, біз өзімде өз басым осы жастар тәжірибесімен жұмысымды бастаған болатынмын, жұмыс жолын. Қазір сол басында бастаған мекемеде әлі жұмыс істеп келе жатырмын. Бұл бір керемет механизмдардың бірі. Өйткені және айтып кеттім ғой тағы да, оқу орнын бітіре сала тұрақты жұмысқа ешқандай тәжірибесіз орналасу өте қиын. Бұл жерде бірінші және жұмыс беруші сізді сынайды, ал сіз болсаңыз жұмыс берушіні сынайсыз, жан жақты қарайсыз, бір-бірлеріңізге егер екі жақ біріне бір жәнегі көңілдері толатын болса, әрине сол жерде тұрақты жұмысқа қалуға мүмкіндігі бар. Бұл жерде жас түлекке барлығы өз қолында. Егер жақсы жұмыс істейтін болса, өзінің жақсы жағынан көрсете алатын болса, әрине тұрақты жұмысқа ол жерге қалатын мүмкіндігі бар. Жақсы, рахмет. Бүгін студиямызға арнайы келіп, біздің барлық сауалдарымызға жауап берген үшін алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Сау болыңыз.
Сау болыңыз. Қымбатты телекөрермен, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыздар. Телефон номері 55-76-40. Дәл қазір назарларыңызға жаналықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.